Соңғы дерек бойынша Қазақстан шахтасында іздестіріліп жатқан үш кеншінің тағы бірінің денесі табылды. Қалған екеуі әлі іздестіріліп жатыр. Құтқарушылар өрт болған конвейердің 40% жүріп өткен. Алда әлі 800 метрге жуық қашықтық бар. Қазір ондағы жалын сөндіріліп, желдетіліпті. Еске салсақ, кеше Қазақстан шахтасындағы конвейер таспасының өртенуі салдарынан 222 адам жедел жер бетіне шығарылды. Ал бесеуі іздестіріліп жатқанын айтқанбыз. Еліміздің төтенше жағдайлар министрлігіне қарасты өндірістік қауіпсіздік департаменті былтыр Қазақстан шахтасын тексеріп, онда заңға қайшы 168 олқылықты анықтаған. Нәтижесінде экономикалық сотқа шағым жазып, кемшіліктерді жойғанша кейбір құрылғылардың жұмыс істеуіне тыйым салған екен. В лечебных учреждениях находится 11 рабочих. Қазіргі жағдай бойынша 11 адам ауруханада. Оның 9-ы Қарағанды қаласына жеткізілсе, 2-і Шахтинск қаласында. Құтқару жұмыстары барысында табылған мәйіттер жер үстіне шығарылды. Қалғандары іздестіріліп жатыр. Қаза болған кеншілердің отбасына мемлекет тарапынан да, компания тарапынан да жан-жақты көмек көрсетіледі.